Біз Алматыдан келі Түркістанға жол тартамыз. Сөмке, пойыз, қарбалас өмір және бірнеше сағаттық жол. Менің ойымша бізді шынымен шытырман, қызық саяхат күтуде. Сондықтан өзіме ақ жол және сәттілік тілеймін. Қазір болмаса, қашан мен айтам, сезімді іштен жасыра алмасам. Қазір болмаса, қашан мен айтам, сезімді іштен жасыра алмасам. Келістің кешкі кездесуге. Ауа райы ғажап Түркістан қаласына қош келдік. Бүгінгі шығарылымда біз Түркістанның жүрегі Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне, баптардың бабы атанған Арыстан баб кесенесіне, ескі қала мен жаңа қаланың атмосферасына бөленіп, керуен сарайды аралап, Алтын самұрық театрының қойылымын тамашалаймыз. Оған қоса көптеген іс-шаралардың куәсі атанамыз. Ендеше кеттік. Бір шаһар бар, жүрегі тарих, келбеті келешек. Ол Түркістан. Ескі қаласы көне рухтың көзі. Қожа Ахмет Яссауи тыныстаған мекен. Әр кірпіші шежіре, әр көлеңкесі ғасырлар сыры. Мұнда уақыт тоқтап қалғандай, желдің де үні ескі замандарды еске түсіреді. Ал бұл жаңа қала, болашақтың беті, заманауи сәулетпен ұлттық нақыш үйлескен қала. Кешкі жарығы аспанмен шағылысып, қазақ даласының жаңа тынысын бейнелейді. Мұнда өмір қайнап жатыр. Жастардың арманымен елдің үміті тоғысқан. Бірі өткеннің аманаты, екіншісі болашақтың бастауы. Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі Орта Азиядағы және Қазақстандағы теңдесі жоқ тарихи жәдігер. Деректерде Әмір Темір кесененің салынуына бұйрық беріп, одан бөлек жобаның жасалуына да тікелей қатысқан. Әмір Темір қаншалықты қатыгез болса да, дін мен өнердің құдіретіне бас иген еді. Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің салынуына да себеп болған осы қасиеті. Қожа Ахмет Яссауи кесенесіндегі кірпіштерде жарылған іздер жоқ. Бұл кірпіш балшығының аса ыждағаттылықпен дайындалғандығын көрсетеді. Балшық құрамына қосылған шөпшектер, жылқы қылы, жүн, арматураның қызметін атқарып, кірпіштің жарылуына жол бермеген. Бірлік пен қонақ жайлықтың көрінісі болған тайқазанның диаметрі 2-4 метр, ал салмағы 2 тоннаны құрайды. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі ЮНЕСКО-ның мәдени мұра тізіміне енген. Бұл менің түйеге алғаш рет отыруым, достар. Түркістанда алғаш рет осындай іс-сапар. Достар, түйенің жүні сондай жұп-жұмсақ. Менің ойымша өмірде, бір-ақ рет берілетін өмірде түйеге мініп көру керек. Достар, мен қалың малға түйе сұрайтын болдым. Бір түйенің құны 5 миллион екен, сондықтан 2 түйе сұраймын онда бір қалың малға, е? Аға, қанша? 3. Бүгіннен бастап менің қалың малым 3 түйе. Рахмет, ағай. Бұл Сауран, көне және құпияға толы қала. 100 жылдан астам уақыт бойы ғалымдардың назарын өзіне тартады. Тылсым сырын ішіне бүгіп жатқан, тарихы тереңге тартқан қалалардың бірі. 16 ғасырда Сауран мұнаралы биік дуалдармен қоршалған үлкен қала болған. Орталық бөлігінде табылған заттар, яғни күйік тастың, гипстің сынықтары осында мешіт пен медресенің болғандығын дәлелдейді. Тарихшылардың пікірінше, осы себептен бұл жерді мекендеген адамдар айтарлықтай жоғары білімді болған. Дәл Сауранда осы аймақтағы алғашқы оқу орны ашылған. Осыны Қазақстан бойынша теңдесі жоқ бірегей қаланы сумен қамтамасыз ету технологиясы дәлелдейді.
12 ғасырда ірі сауда орталығы ретінде Сауранның негізі іргетасы қаланған. Түркістаннан 45 шақырым жерде орналасқан орта ғасырлы қалалардың бірі. Сауран 13 ғасырдың орта шенінде Ақ-Орданың астанасы болған, ал 14 ғасырдың соңына қарай Әмір Темір қаланы әскери қамалға айналдырған. Тарихшылардың мәліметінше Сауран орталық Азиядағы ең жақсы сақталған қалалардың бірі. Қалашық ойықтары және үлкен дөңгелек мұнаралары бар қорған қабырғасымен қоршалған. Шахристанның 2 кіреберісі бар, ал қаланың негізгі қақпасының ұзындығы 20 метрді құрайды. Елестете аласыз ба? 20 метр. Діни аңыздар бойынша Арыстан баб есімі Отырар, Сайрам, Ясы өңіріндегі сопылардың рухани ұстазы ретінде кеңінен танымал. Арыстан бабтың әулиелігін халық мойындаған. Сол себепті бұл жер тек бет сипап саяхат жасайтын орын ғана емес, өткенімізді танып, руханиятқа, мәдениетке және тарихқа құрмет көрсететін қасиетті мекен. Кесене қызметкерінің айтуы бойынша, бүгінде Арыстан баб кесенесіне жылына 150 мыңға жуық турист келеді екен. Түркістанның базарына саяхатымызды ойынан бастаймыз. Менің қолымда набат тәттілері. Осы тәттілерді қазір базарда тұрған сатушыларға, тұрғындарға затқа алмастыруын өтінеміз. Сондықтан қандай нәтижеге алып келетінін бірге көреміз. Бастайық. Набат тәттілерін кім не нәрсеге алмастыратынын білмеймін, бірақ соңында менің үмітім бойынша бір қымбат бағалы дүниеге тап болуымыз керек. Біздің негізгі мақсатымыз сол, байып кету. Кімнен бастаймыз? Негізгі алшақпын мен. Жоқ, мына ағайға барамыз. Сәлеметсіз бе ағай? Қалыңыз қалай? Жоқ, сіздің түріңіз. Рахмет. Жылы өте түсі де әдемі. Рахмет. Тағамды пісіре аласыз. Күшті керемет көңіл-күй. Бірақ сіз бұны бізге бір затқа алмастыруыңыз керек. Кез келген зат есептеле береді. Мынаны сізге тегін табыстаймыз да? Алмасу, энергия алмасу. Бірақ сіз бізге тағы да осыған алмастыру ретінде бір дүние ұсынуыңыз керек. Костюм шалбар. Мен айтқам, Түркістанның адамдары өте жомарт деп. Соған дәлел ретінде. Көбірек мақтаймыз, міне сізге табысталады. Көп рахмет. Сонымен бізде белдік бар. Ары қарай жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе ағай? Маған қараңыз. Бізде мынадай белдік бар. Бұл сізге тегін табысталады. Бірақ алмасу ретінде сіз бізге бірдеңе ұсынуыңыз керек. Тегін. Біз сізге сыйлық ретінде тегін белдікті сыйлаймыз. Бірақ сіз алмасу ретінде бізге бірдеңе ұсынуыңыз керек. Яғни алмасу, энергия алмасу ғой. Біз сонымен үшінші рет энергия алмасып жатырмыз. Я. Кез келген. Біз қазір сандықты ашып табу керек дүниенің барлығы. Сонымен бізде белдік осындай шаш жинағышқа ауысады. Рахмет, көп. Есіміңіз кім? Анан бір тойдан ұтып алғандай қуансаңызшы. Рахмет, көп. Бізге естелік ретінде Түркістанның суреті бар дүние қажет, сондықтан қазір барынша көндіру керек. Сәлеметсіз бе ағай? Қалыңыз қалай? Бізде мұнда зат алмасы болып жатыр да. Біз сізге тегін шаш жинағышты береміз. Бірақ сіз бізге тегін бір дүние ұсына аласыз ба? Қандай дүние ұсына аласыз? Кез келген. Мыналар. Мынаның біреуін ұсына аласыз ба? Түркістанның адамдары, тұрғындары өте мейірімді екенін дәлелдеген ойын осымен тамам. Сыйлық осындай. Достар, Түркістанға саяхаттап келсеңіздер, міндетті түрде базарға келіп осындай әсіп жеп көру керек. Бұл Түркістанның ұлттық тағамы деуге болады. Шек қарынан жасалады екен. Ішінде қарын бар, күріш қосылады. Қазір осының дәмін көреміз. Негізі бұлай дәмді сияқты көрінеді. Бұл менің алғаш дәмін татып көруім, сондықтан өте дәмді, тойымды. Менің ойымша ұзақ жолға шығатын болсам, әсіп жейтін едім.
Біз Түркістанды қасиетті жер ретінде білеміз, бірақ бүгінде Түркістан тек тарих емес, бұл жаңа тыныс, жаңа өмір. Жаңа Түркістан заманауи қала, инфрақұрылымы дамыған жастар қаласы, туризм мен инновацияның орталығы. Қаланың жаңа символдарының бірі тадам! Түркістан арена. Бұл заманауи спорт кешені. Мұнда ұлттық ойындар, түрлі концерттер мен фестивальдер және ең бастысы футбол матчтары өткізіледі. Менің ойымша, болашақ осында, себебі бұл жай ғана стадион емес, Түркістанның жаңа тынысы. Түркістан арена трибуналары 7000 көрерменге арналған. Жанкүйерлер ауа райының қолайсыз кезінде де емін-еркін отыру үшін көрермендер отыратын барлық секторлар толық жабылған. Стадион құрылысын Asia Sport Construction құрылыс компаниясы УЕФА бекіткен талапқа сай салып, УЕФА 3 сертификатын алған. Ол халықаралық масштабтағы футбол ойындарын қабылдай алады деген сөз. Оған УЕФА Чемпиондар лигасы, Еуропа лигасы сынды ірі жарыстар мен ұлттық құрамалардың ойындары да кіреді. 7000 орынға арналған стадионның жалпы көлемі 36500 шаршы метр. Алтын самұрық Шатын театры тек Қазақстандағы емес, орталық Азиядағы теңдесі жоқ ғажап эксклюзивті жоба. Мұндағы Шатын театр арқылы еліміздің мәдениетімен, ұлы ойшыл Қожа Ахмет Яссауидің өмірімен, оған қоса Қазақстандағы ерекше тарихи оқиғаларымен танысуға болады. Түркістанның төрінде орналасқан музыкалық драма театры жаңа дәуірдің мәдени жүрегі. Бұл жер өнер мен рухтың тоғысқан мекені. Сәулеті ұлттық нақыш пен заманауи үлгінің үйлесімі, ал сахнасы өмірдің айнасы. Осы сахнада ел есінде мәңгі қалған ұлдың Бекзат Саттархановтың өмірін бейнелейтін Бекзат қойылымы қойылды. Бұл жай ғана спектакль емес, бұл рух, намыс, арман туралы әңгіме. Көрермен залында тыныштық орнады. Әр сөз, әр қимыл жүрекке тікелей жетті. Бекзаттың балалық шағынан бастап Олимпиада төріне дейінгі жолы жігер мен сенімнің символы. Қойылым соңында шапалақ пен көз жасы қатар төгілді. Себебі бұл тек спортшының емес, қазақ жастарының рухын көтерген ұлттың тарихы. Мен Арыстанды алыстан танейын деп айттым ғой саған Бекзат. Қойылым маған ерекше ұнады. Бекзат Саттарханов бар болғаны 20 жыл өмір сүрген, бірақ сол 20 жылында мың жүрекке үміт сыйлады. Бекзат тек қана Олимпиада чемпионы емес, қазақ рухының символы. Бұл қойылым соның дәлелі. Тұрсынбек Қабатовтың әзілін естімеген немесе білмейтін қазақ кемде-кем. Сол себепті Түркістандағы күндерімізді күліп отырып еске алу үшін Тұрсынбек Қабатовтың концертіне келдік. Өзінің әзілдерімен бізді күлкіге қарқ қылатыны анық. Ал мен үшін таңғаларлық болған дүние, шынымен күтпеген дүние, Түркістанда іс-шара өте көп. Мысалы, Ильхан Ихсан мен Тұрсынбек Қабатовтың концерті, жәрмеңкелер мен театрдағы премьералар барлығы бір күнде. Сол себепті қала тұрғындарында таңдау өте көп, іс-шара жеткілікті. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Бұл Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне қарама-қарсы орналасқан керуен сарай көп салалы туристік кешені. Туристерді тарту мақсатында салынған кешен Жібек жолы дәуіріндегі саудагерлер мен қолөнершілер көшесі, Шатын театр, сәйгүліктер шоуын өткізуге арналған амфитеатр, Шығыс базары, сауда сөрелер мен бутиктер, фудкорттар, қонақ үйлер мен мейрамханалар, спа және фитнес орталық, кинотеатр, отбасылық ойын-сауық орталықтарынан тұратын көп функционалды туристік орталық. Аумағы 120 мың шаршы метр. Қалағаныңның барлығын табасың.
Айтып өткім келетін бір ерекшелік, ішіндегі нысандардың барлығы су арнасы арқылы байланыстырылған. Су кешенінің қақ ортасын кесіп өтетіндіктен, әрбір 50-60 метр сайын көпір салынған. Қайыққа отырып кез келген бөлігіне жүзіп баруға болады. Жергілікті тұрғындар Венеция деп атап кеткен мына жасанды арнаның тереңдігі 2 метр, ал ұзындығы 1 километрді құрайды. Ең қызығы, бұл жасанды арнада алғашқы жылы ешқандай тіршілік иесі болмаған, бірақ кейінгі жылдары экожүйені қалыпқа келтіру үшін арнайы балықтар қосылған. Бұл балықтардың ерекшелігі экожүйені қалыпқа келтіреді және судың тазалығын сақтайды. Бұл керуенсарай кешені 200-ге жуық адамды жұмыспен қамтамасыз етеді. Жалпы кешен ойын-сауық орталығы ретінде қалыптасқан. Кешкі шамдар жағылғанда қала аспаны алтын түске боялып, көне кесененің сұлбасы болашақпен астасып кетеді. Түркістан тек өткенді еске түсіретін мекен емес, енді ол жаңа дәуірдің символы, жаңарған Қазақстанның тынысы. Бір кездері қажылар мен ғалымдар табан тіреген жер бүгін инновация мен шабыттың орталығына айналды. Жаңа Түркістан ұлт рухы жаңарған қала. Өңіріміздің басты мақтанышы әрі жауһары Түркістан қаласы, түркі дүниесінің рухани астанасы. Оның бай тарихы, зор болашағы бар. Қала Ұлы Жібек жолының дәл ортасында орналасқан. Түркістан қаласы ғасырлар бойы Қазақ хандығының, жалпы бүкіл түркі дүниесінің саяси және рухани өмірінің өзегі болған. Осымен Түркістанға жасаған сапарымыз өз мәресіне жетті. Бұл қала өткен мен бүгінді байланыстыратын алтын көпір. Мұнда тарих сөйлейді, ал болашақ тыныстайды. Түркістан әр көрген сайын жаңа қырынан ашылады. Сондықтан міндетті түрде саяхаттап келіңіздер.